Часаңар нустата бүгүнкү күн сүрүн санунларын сахасыр информационный бири Галилео Варовская билегендери өтөкөхөндөн маңнай сүрүн частан билсин. Жан Сергей Муска сырактаг бололларын иннеттен өйдөтүү сиретивледин көхүртүлөр. Амма тагы ким сүлөхөттөрө бу күндөргө өрүскө рейделери ыдаллар. Bugün geroy oğulur diyen doydu tahamnağ beliyeler qaha ettirin bulular. Korsun bığıların gördürbüt oğulurga sudarstınnay metalleri tuttardılar. Kultura salata garidele akul ehettiri tırdır sığlağ. İki tıhınca hürbebe sıltan zemskay kulturu ehette diyen sanat oskol sağlanıya. Onna saha sirak kaydağ kıttığıgay büyüngü beritten bilsen. Tatatağı oğoy skulstuvatın askolatıgar uruhuy kılahıgar öğrenir oğullar söbülür hudohunikterin kartınatın ütükten anal küreske kıtınlılar. Uğu kilini sayınları ministerstüete kinematografiya nacionalne biremiyetigar sayapkaları humuyunu sağlata. Кин корока жану салган албакта суудунан тагы салганар оларын Рүскө гидрологическая балыгыня үлөнү устугурдар. Пассажирдары Хүрбетче километр тейчиси тарарыттан аэроботтар голордон тиеллер, анара кытылга Хүрбе Хүрбе 5 минутенден тиеллер. Маннык көхөрүн олордон өрүс турор дери сылжыктара билгим барыта отучча суудуна үлөлер. Аян хин төлө бир 5 тын чалковой кетеңнен турар. Икки кытылга пассажирдарга нан салас желер терилгенилер. Atak işte yarahan kutulak payı onlar. Ese pirsat kalak hindi. Pirsat kalak galo manık payı onu dahtar yani onu hindi kutulak payı gayrsa. Ne kadar kına pıtı tota hop olan ha. Ne hacı bol ede vasta var ede olur. Ne demi olur kıta. Yarahan mıttı. Ну вот в больницу приехала и видите как какие сложности. Очень сложно у них работа, очень. Ну а куда деваться? Amma tağı GIMS gibi düdüle hettere bu günler görüske reydeleri gıdalar. Okurduk amma Usmaya, amma ikiz çakırayan kayıs katından örühünen transport sırıtın kontrolulular. Bilgin muz kalına bıhaq olan 15 sürbe 5 cm gətəngdə hər onun John Sergey muzka sıraqtağ bolalarını netten öydötü sireti ületin köhürtülər. Sihili kələr sujekka. Amma Lugar jıl bu kamigar GIMS GIBDD satrudniktara administrativne hamuyetçiletleri kıttılağa reydelere tiyegin bıspakka ıtıllarlar. Ol kurduk ulu sürdünen ekki sirge Amma Usmaya, Amma ekki çakır, ayan kayıs katınanı örühünen transport sırıtın kontrolullar. Bey Amma örüs, kamaz bir arkadan tırabıt, bu çakır diyen Amma Lugan bir otan nehliyege örüs kula ötüyor bar. Aha. Bu linkilerin muskalanın kâmede etimit çelina eti duvarağın bolar heretten teyitçi hürbe 5 santimetr masa muskalanına halanına basıp durabilirge onunla muskalanın lehin eti ama bilin kutlalığa kategori olur balaksıttır, bulçuttır. Amma Luhugar söz soğutuq örüs ıngor turar ekiz çakır nehilegere gün bügün töz yüzden taqsa kiye oluq süyen olurar. Nehileg jona bir sürün kalgalarınan gün saz örühü tururga ögüs reyderi körsülleri boğlar. Ayrılatılık kata bu mustur budun kendine hıccan mus budun türgene kalın atta. Onu tahtı diyeceğim bu. Satvestivine bev kiremit administrasiye tuga komandada kiremi bev demi mus kalının meride amramı tahtı kiyecar. Бол будем билем барам мы тоже хады жена жерге көңүлөп бит. Он того хем без запрещающий знак табын туруп бут. Билен жаны снелеттен официально арылыпт. Рүскә хаюя масына суаллары белетен миттер. ГИБДД инспектордара административне һәм мөхәчилеттәре сопардарга ыстырап, онна административне питнескә тардылыктарын сөбүн туһунан сәрәтәлләр. 9.1 ден статья бар. Маннатын выезд транспортное средство налет в период ограничений ден то нарушение быгытнан көрүлөр. Көнүрдөнгө страба үстөнчөттөн 5-тинчи адылы болор. Должностной хередерге сүрбөтүнчөттө 5-тинчи адылы. Ондон юридический хередерге 3-тинчөттөн 1 миллион адылы болор штрабы. Bu günlerde ulu sürdünen Masabay Musalahına, Munkalahın sağlanına. Onun oluq doktorga bu kabaralarıgar, uuttan sarıqtağ bolalarıgar sübeliller. Liya Yakovlova, İlya Lıtkin, Saqa Telebiniyete, Amma.
Владивосток Корак Гукелинге Федеральный университет студионнара сатан желері гертейбекке үгіз қалғалары көрсөлілер. Санаттаққа университет кампуға Русская Рыга бар, онтон Коракка дереп тобуғынан сыры туалан сұрақ студионнар кайын айынна баққа қалалылар. Ол еңкенелер ұғын очаракқа тұрумары саты кампусынене ағдықты бұларға қамалылар. Маннық қалғасыл айы тұрарден етенерелер етенне такси сыната олы сүрдігін білетелер. Корат жағалтата түхеде саңа маршруту үлеліп бетін үрдінен улақанылары соқ. Онан хуасыстыны транспорт қалғата бұла сөттіттен болғымтану ірдір. Куяр сетиминнен үйе мобильный төкінне хенелби турар, Джон Серге төхеді бұтуғынан біле көрі сұрыттар, тұстақ кемге сірақтарын сүйтерен кирен берелдер. Чұрапчылу ғығарманлық қалғаме намырабат бұтуғынан келер сүжек көкірін. Чұрапчылу ғығыны үрдінен тоғыз айтымыгінен интернет нөңе жонал бұннағын аспыт сылғатан әреққа тоғығыны селай аз бұрығын үрдәвіт. Мобильный сыгырыларынан қарчының төгінләген ұстағын күрдік күйілақ түбәлтілерге ордық ағын састағы жан кейден берер. Ол күрдік 5-10-тан үйе састағы 15 кейі, 34-тан үйе састағы әтті кейі төкіттерге түбеспет. Гос услуғаннан үкстен әриенлер жондағынайын ұлалар, досты ұлалар, онына код ұйталар, код әтемеқтерін нады. Бұл қолабыра гос услуғаны аджаттақтарына кейіндер, онына барданайдарынан кирен заем кредит ылыктарын хеп. Ол эре бел эдер дөжөн албыннатар түгеннере үскүр. Чырапчылыктогор энергосбыттан эре бидден албынны сатабы түбөлтелери белгиленне. Меха эре биттере WhatsApp-нан энергосбыттеннен аны ылбытым, ылбыппар буллагына приложениены скачать да дейттере показатели келер эре. Ол аны приложениюн скачать да алды. Аны скачать да алпар код кырда өттере. Аны серхат Кодпын күрді өттіре сәріқатшы еммен, машиниктар бұғалақ еммен үліп батағам. Ол приложениені удалайды ғатавдым дағына удалайды ғатағам көйін. Удалайды ғамад. Манны дағыда неттаққа албынатар жон бары мобильні төгіттір жайыларын білер істер әтевіден білетелілер. Ол да дүнен тұстақ кемген сәріғы сөйтерен кирен берелілер. Манны күхалғаны торатар тұхыттан жүрімчетағы полиция делін түлейттері нәхленеға өйдетер сәретер үйені күйірделілер, паметкалары, листовкалары түнеделілер. Төгіттір саңаттан саңа немаларығар кирен бербет тұхыттан жон сәрге сәріқтәғы боларығар сүбелелілер. Анны Сүменова, Альберт Бұдап, Тұрапчы. Дойды бұрылыстылатта әлбәқ квартиралағы жәйлері қарбақ онына сақалланыр тұрықтағынан біліне балығын етігір ұлыртылар келдерді. Мантынинне әлбәқ квартиралағы жәйлері қарбақ тұрықтағынан опсай тұрғыттан көрін біліне ектері тұспа жек конструкцията ұшоттамап болуға. Білген жәйлі чіншейін көріңі анал тәрбіпті ғытыға онтан сақалланыр тұрықтағын. Инженерінер чіншейлер оның архитектурнай тұту проектағының национальный спейгер келбет респесиалист бергетеға. Ирдібілері дойды президенті Владимир Путин сұрудағынан саңарт. Сақасыренағы қабытайлыны үрімен пондата әтініне маңнайғы күніттен ехе әбі ағыта соқ түләуін ақсиятын білдірді. Оның қабытайлыны үрімен өтілі бүрі пенета соқ сыл бітір дері ақсық қосып. Ақсияға квартира бас білетчілері күтталылар маныға бір сүрін ұслобия капремонға ехе бітінне түліқ тәқін. Ақсия бас білетчілер бары категорияларығар тарғанар. Сыллата алтыны хүрбатоқсыз күнігер бүтін аңдой дүрдінен сүрақ тымыр ұрытын ұтарық сұхар күн білетінер. Республикадағы кес нөмірдәғы бұлыға сұхал медицинскай көметін тымыр кенігер сыл сағланығыттан 2 тұғынша кейі көтдірімет, манттан ағыз сөз бұған кейін сұллан келбет. Санаттаққа регионнағы тымыр кейіне 2-1 сұллаққа сүрақ тымыр ғырыларын күттақ сұғу федеральный барылынан тұтылылан үліға келбеті. 2 сұллағыта манна телетромболизис кейін арылылан ұрақ сатар негеленілі ақпонларға тәйтшеттен местетігер инсуллабы жаңға тромболитическай терапия ұтылылар. Білетір болаққа кейін сұллағатағана тұстақ терапия төт аңар часы егер оңғылуқтақ. Оныға ұлыс балығатығар компьютерный томограф, дежурный терапевт, реаниматолог, онна тәйтшеттен сөбәмаларға себәсі. Тымыр кенігер ғанал медицинскай көменелық тұрға бұрастыр түгірік сұққа білімдер. Арктикадағы ТРГН логистика компанияты рақсатар негеленелі ақпонларға ағы өлі тағарулетін салғыр. Бүгіні көх рейс орта қылыма қорытыттан аллара қылыма Андрюшкіні сәлене дегертейді. Негелекке бір түлі өт құртуып бұй лук онна қаппы істіл жән берді, ғоротағын тұтатына склақ кәлден сырсыңыттан атылан сағылықтыра.
Сатурутағыта Москва қоракка көміз күйінті қайысты отынағын өлін оңырын тағаратшылар біз тапқалары болыла. Манна дойдор аз мұндығыттан 6 уантан тақса тәрілті әкітті бұта. Тәрәхенге сақасыреттен опсая 6 тәрілті әмбейлерін продукцияларын елжәнен жүйлер сөбеннігер тағардылар. Бұхегер ғорына яс кәпіретебі үз көрің аға үгдікін ғарадынылан күхіл көміңінен білетенне. Сихили Роман Дмитриев кепсир. Дойду тебер сүрүгар хүрбалтысты гүлүнүк тылыбыт. Көмүс күһүн агропромышленный быстапкага тыя кахастыотын бордуксетин оңрон тахарар. Горная скапертибе бастактын кыттыынылан үрдүк чыпчалы ситисте. Ол курдук Россия 6-10-тан такса пермерскей телителерин астарын кендигер каалдыран бейте оңрон тахарбыт үрүн аха. Ага 12 бирхенна карыта 35 бирхенна сүйөнгөе нуонна йогуртта бастан кыхыл көмүс медалге тигисте. Былдырын барамып болагына Kaddak konkurska John Kıttar'ın kaddak medaller berildiri yeni kör büpüt, yöre büpüt. Onda bu, onda bu, bu yıl barar bütü уже технолог бүтін кытары продукция бүтін бәйбет уже жевар бүпüt. Номинациялар барларды, оны кәтәхен кәтәхен бронзаны кәтәхе тағып бүт хоғаты, серебро кәтәхе тағып бүт хоғаты. Ойкаттан уже хадда харбақтен әрдақ бүтін әмескәтчі горны аз үс продукцията бастағаты денетелер бұнды. Уже медаль бүтін таққан бұл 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 Сақа сирин оғран тахарар аха юэле кейін сирдер продукциялардан сүрін ұратытынан. Туақта әбі бұққаға суық айылғаттан ұрас боларын бәл Москва үрдігі салалақтыра білінен сыйналыр болдылар. Антын кәпертиптер күттіларын көрдіқын осы 6-10 таққа республика әтін Арасиядының кәпертип күтті бұта, ол еттен 6-та хағайырын кәпертиптер күтті бұттыра. Мұнатын барды атын тұтты мөтті түтті, консербе, инатын товардары күттілер бұттыра. Оның бірі теметі горны ұлғыттан еме бір мөкке атамайски мөттен басты күхіл көмеген ұлғыта. Осипап Илияй Идейштен бағына қайысты ба. Тыяжонун сүрүн тиреганан буолар горная скапертибе күн бүгүн хүйбеттен такса арас аз көрүңүн оңран тахарар үйдү эти тутуу булаана берке баран ихер. Быйылгы булаан булагына бу октябрь айынын 9-12 бирген үйкке толан турар экке булаан ханга забой алынды бу ханга жылгылы эти тутагыт забойдугут экке булаан офсай 36 тонна хүйбетөт тоннада нахата онна 12 тонна да тох хөгде. Үйкке оллагына 2100 тонна үйтү тохтагыт. Бу курдук улахан дойду тахна күрөскө. Сети хилякты кытты олокто оңроочуларга кына таньяра салгы үнерге сайдарга уопут биерере сармактанмат. Оттон бее сиргер уотугар мечи бит ахабыт иңемтиеле ахсене биерер сүөхүлөр бит салгылар бит эте үйдө. Туокка да кемнеммет. Роман Дмитриев, Арасия Насипсова, Горнелуха, Бержестах. Николай Мординов аматчыгыятын сүгер кескил ого бешайтын кыхата гордость нации бүтүн Россиядагы обсустынны премияга Сударство национальной политикатын информационной арыллагын гаркылатын ген номинацияга лауреат үрдүкатын сүптө. Кыйлактырын агарадалагын өрүлөх тарахына Москва коракытылына быйыл тустах күрес бехести бөлүм болла. Бары кыйлактыр сүз тын чакобайда Россия народтарын ассамблеятын гранынылар билетир боллакка кескил ого бешайтын кыхата арас тинчер бир үлелетер. Итенде Росдетцентр ресурсный клиникатта бирге үлелеген солталах кепсети уроктары Арлят России программаны ыдар. Билен турар бу государственный национальный политикага үлелеге чаржымга бу бремени туттараллар. Бастатан туран биги ахагас онна бейлерин мудрастарынан билилеринен үлестер кыхтак онна багалах наставниктарга мактаныкпын багарабын. Эдер көлөнөгө бегиттен үсө эдер келер кескилер бидигер үсө даганы билини кеңни колкутук үлесте тороктор баарабын. Бүгүн герой оголор ден дойду тахымнаг белелер кайыттырын болдулар. Корсун быгыларын көддөр бит оголорго сударстына металлери өдөбүнүк белектер туттурдулар. Өрүлөк тирэхиңе бири делеги Мергиз Давыдов сыртта. Доғырду олаттар колледжер кофонар Берті Ноев ұмай тұрар жені көрін көмеға тиелілер. Түхеді олы бұттары нехін жағы керелілер, онына қара бұруыға туқты көстіветін нехін төптері тақсалылар. Отты түнікке түй тұрар ағым састағы жақтары көрін өрі үй астаналар. Бастан тоққыда тұлкудағы келіп біт. Тұқыда тұлкудағы бұғырыр ана бар еді. Келіп бітер жев артын қара бұруыға қады. Киятан тыңмат күндігі де. Мен коле бастан келіп біте, жеға. Мен кені бәтіс бұтым. Оны аразы үкесті әскі тақы ұдым. Көтен тақадың ұтты жөдік тұқты көстеріз де.
tahan tağastım kesteske baran stahna hayır ki hayın çer bide al bahartan tahan yan ana uje kartı kabin teras bin ana tatter Allah razı cehen al divanı karım tağırdan beren hayaput bu hayaput Korsun bu hınık ördür bir tuğul nağıradan tuttara terehine kini yeti Aleksandr Jirkova dalguya sırıttı. Hürdüke belin ana bıttarıttan oğulur attıraktırlı bıttına hıbıs mahtanına. Tuğuk çene terdim. Тох сою маннык доброту оставим ген хем бир любой кеха төһөнүн эн добросыган хаган хөчөнүн яха үсбүк эргилден келер жоңго шүй сыган нах бол деп курдук нар этерет бедигер Отон бу сайын Рамеш Муратов Жукускайго мая турар жеттен тыгынча 912 сылла хин бери теркени сүгөн тахар бут бейте теринен барда түл бит курдук абит Олого төһөдө кыратын ахан едеңи төс бит ки хесирдик тынын дыгырыттан атын тугу да сана бакка түргенне камсанбыт Вижу он спит Ну не знаю почему спал пожар все проснулись он спит Я его разбужал минуты две наверное разбужал не мог Потом начал уже по лицу бить, но он проснулся, все. Я его, получается, вытащил его, и все. Как будто сон был. Жоройду бүгүнү көрдөрөн жон алган быхабыт корсун саналагы оолорго сылын аксын маннык берени туттараллар. Бу тарыхын болары турар самоголугу көнүгөр тухаланна. Эргиз Давыда Виктор Дешковский, Сахат Эльвинита, Бугускай. Бүтүн Россиядагы пилота соок авиация системетин бестибеле Жакускайга Россия министрием төмөлгө сааланна. Тирээгин расана уапсаства технология деген кайыскаларга араксан болла. Келбит жон хелбек саганы сонону билдилер, онна раа сон юга кытынылар сихилий келер сюжетка. Ого аймак VR ачыкыныкетен виртуальный эгеге кирен о нюрера болбатак. Аныгы тел өлкөмөтүнөн дроннор салаярга үйөрөнөр. Каллаңы тийдер бинген бестибел Россия үрдүнөн ытылдар. Сака сиргер үс күн устата болар. Бастыкы күн арас эге үлөхиттере мастер-класс ыттылар. Маны теңе түмөл кең салатыгар авиация пилота суук системелерин быстап калатылар. Жон Серге сака кийнетин устарга туттар дрон үлөтүн сеңери ихитте. Сайгин дер дроннор туттар олус устук тоо терген будан необычный соус кадрдар костелдер интерегиней ракурстар костелдер уже он были объем инкостника дорога будан чей была девикала дрон мусорга то он браген саха серию дюгер улар кинелер Мин дронор хокта болуп атты дейбек. Билигин пилоты сок көтөр аппараты олок бары салатыгар тутталлар. Ол ихин үйнөр көлөнөнү кыра сахаттан сонун терели баһылырга үйрөтөлдөр. Республика осколаларга үйрөк программатыгар келдирен жарыктылдар. Мейманна дронор калдыбыт, тигаскан пионер. Кийиндер комуярга уна программируй дурга надалактар. Пилоты сок көтөр аппарат улахан кыыктаах болан күннөгө локко туханалар. Колобур ырак сирге жоос тахага хыт ердерге, тыыка хайыстыбатыгар күнү жылы кетен көрөргө, уаннада атыңга көмөлөк. Жоос терил оннооор спутник сибеахинен келер чакчыны хабар. Ону кайдак туханары специалисттер оголорго билгиндирдилер. Беги именно хабар спутниктар будет 5 штука, 2 отечественной российской дар, он из американской НАСА кендера. Сигналы аналоговый, син мощный, киги обычный телебегаранты на тархавыган хептеха. Приемная станция вот туга приемника именно тох цифровой телеканал USB приемника. Бүгүн терехине кийин куяр тугунан аныгы гражданский авиация сайдытын сонун арыйлары билекке көрөк көсөп. Бестибелге үс тыгынча кереңе кихи кыттар багатын билдирбит. Багалаактарга мастер-класс ыттылар, агас лексия төгүрүк остол теридилер. Татьяна Филиппова, Тимур Калмагоров, Семен Семенов, Саха телевидениете, Жокускай. Уху килине сайыннары министерствете кинематография национальный премиетигер саяпкалары хумуюну саалата. Конкурска уусуран документальный онна элбек сериялах кинелер аптырдары кыттыхтырын сөп. Маны хахартыгына икетенче хүрбекке онна хүрбөө сыларга уху килин округар улубу полукта. Саяпкалары хэтинне 15 күнүгер дери хумуюхтара күрес түмүгүнен бастыннар хэтте номинациянан нагарадыланыхтара. Маны теңе анал бирис кахайынын эмие бахарыхтара. Кыйлахтар аттырын аксынне 16 күнүгер Москва Корок кабельдер ректора Саяпканы dvkinopremia.rf сайтынын туталлар. Культура салатыгар идеалях үлэхеттери тардар сыллах 2-тыгынча хүрбеби Султан Земской культура үлэхеті дейін саңа тосқол сағаланыға. Федеральный тосқол президент Владимир Путин бұғатшы сарудағынан бігерген мете, онна сақа сірі қайдақ кіттіғай Екатерина Мосова сырдадар.
Сырдық рүтче расуыта күлімнүй тұғылырын кереетем, иделяқ үтче тидағыны тұғы клубтырын үләте орғы өтігер. Етірәрі республика культуратын әгетігер, сүйіз ағауанча үләет тейбет. Бөліктерге хореографтар, хармейстердер, ағаяқтар, театр студиятығар үләеттері ыңыраллар. Жан уақа земскай культура үләетеден федеральны тасқолынан бұғы халға намырген сөп. Земский культура үләйді ден бұл саңа федеральный барыл болыр. 2-30 сылғы дейірі суаттанан, болжақтанан оғылыннан, Россия үлдінен барда 14 миллиард салковай тұрылыннан. Саға сірі әмия бұл федеральный барылға үйінер сылтан күттіға. Туаннақ тосқолғы орты ғанна үрді өріқті культура үләйті қапсығам. Бағар дипломын саңа ұлбыт, әбетер оғынлық культураға түбігірбіт болуын сөп. Кенлерге конкурс білдерілден сүймерден талан ұлғақтырам. Екі түйінші сүрібес сылға беге 11 үләйті білімнен үтек тақпыт. Оны барта жүрбе 2 миллион көрілінне. Екі түйінші отут сылғадылы куатабытын әлбетенмет. 216-та 300 шаға кеге не бұланнан олар ұғыт. Түйесірігер барықтырын ініне культура үләйттіре ұлыстары нехелектірі күтті сөбіленге үлі баттығықтақтыр. Оны олығыран 5 сыл қарызда қалбарай баққа үлілен, түйесірін культурной олығыр саңа түйіні сонын сүйрені келеректіқтір. Отча оны 2 миллионы ұлғақтырам. Қармейстер де болуын, қареограф де болуын, оператор де болуын, оны күрдік специалистер тейбәттір, аналы өректәк өлейін тұн, маны керері бейіқа тұнға үшігай. Саңа барыл олыққы кейлерінен иделіғ үләйттері білімнәйін өсі суалталыныр. Жүкіскедағы культура колледжігер үңгіғіттері үрігіттері әрі болбаққам, Нұруат Айымметін үләйті ден қайысқаға тақайылыр, кейіне салатығыр, сығыраллыр. Беге олар бұтын бұл күніске халағар, қолы бұр сылдаты сүй соғыны тағарыр бітәбеті болар. Күн-бүгін беге бұл қадырға бар қалқалары сөптәқтік тұраты әтебіттен мен қолы бұр бәйім бағағына алақпын. Отчеттан батчаға дейірі культура салата олықпыт бұстыбат сұрғыты болығам. Оның Россия үрдінен 2-30 сылғы дейірі 10-тығынша иделяқ үләйіт түйесірігер айымилақтық үләлі барығам. Екатерин Осова, Георгий Григорьев, Чекускай. Федот Семенович Аргунов атынан таттатағы оғы искусствуатына сколатта ұлу салты вераған кығатыгар филиалары өлелер. Түрді сылын ұрғой кылағығар өрінер оғылары сөбілер, құды ғынюктарын қартығын атыны түктен ұрғой дұр күректерігер бұйыл әтті оны күлі күтінна. Вера Матвеева салғыр. Леонардо да Винчи, Рафаэль Пикассо қартыналарын құды ғынюкілі барытта қатылығын кестелеңнерін арыен бағарыр. Андойду чулы емнелерін табырының оғылар күтті тайырға қолынылыр. Джорджо Моранди, картина Труда, вот у меня черморт, живопись. Кини живописец, график, он нам покой, спокойствие и безмятежность. Бетгер, он на картина Тенкорор, Киега Берер, куда он будет, то новый магический стиль девку. Вот такой фон Труда, вот он тоже уже фруктор, как и бите. Мен ухартыны сөбілуін ұттын, әте Павло Пикассо үші бай стилі қайғын көрдік, үші бай тұқыру үйдірмен сән ағар. Әдіркен құлы ғынюктар ұлу мастырдыр үлелерін үтіктелілері, жоғырдарын, сатабылларын сайынларыларғар олысына адалақ. Аңардас қырасқырын да бұлқыен арасыңғы тахары үйгі сүлені түбігі әрейер. Оғаларға беседі оңыры бұд. Библиотекалар қытты өлі бет, әлбәқті кенегені көрі бет. Оны терапеуттер оға ұчытал боламыд. Қыр оғаларға қандық қартығына барарын, барсарын талапыд. Үксе оға бұл импрессионизм. Қайыз қатығар әлбәқ өлелер кетбеттер. Бәбет ұлықта құдығыныктар бұдыстан бастықы профессионалны құдығынық бұд Иван Василевич Попов өлеті бар. Мантығынан ұлтша құдығыныктарын өлелері ме кетбеттер. Оны техниканы тұтту, олы бәтір ғуаш болдын, масляны краскалар болдыңыр, акварель, карандаз, тоқ бар техника барта тұтылды. Оның болданы бүгінгі күнге бігінге андойду картинной галереяларын басын кереді бет. Құдығынюктар бұлыр-бұлыргыттан копияларынан өрінелілері. Оннық ойылыр жүхіндер искусства офсай брабылаларын, соқуанларын, онына нималарын бағылылылары. Күріққа күтті бұт оғылар үлелер кәмінерігер ұлу мастырдарттан әлбәққа өрәмет болуқты ақтырден әріне біт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта.
Bülüluğun bütün nehele gener sıllarga salaybıt Nikolay Ivanov sırdık atıgar bilyardka turnir ıtılınna. Manna bekçöngü ötten etenne ıllı sıtır ökündütten kıttatçılar bir dilen onna komandandan bastırıgen kürektestiler. Tümükke kıyılahtar Nikolay Nikifrovich Dekir genney mahtarı turur büt sınalağ bir isterinen, metallerinen nağaradılanılar. Onu serge bugün jılın jener bayağar diyen attağ sana kenege sürektenine. Manna Nikolay Nikifrovich tuğunan ahtılar kenes rüybüt qohonları tümüllen. Girdiler. Nikolay'a gittikten bir kalktan, bir gülülen, sokoz gülülen. Bana da kulturnay meriperiyatiyelge barılır yer. Kıttır etimit. Nikolay dün bu sertten bar edilir. Bir kere cüppet, bulka da cüppet. Ülüğe bir cüppet, spor kamiye. Bir kere cüppet etimit. Kendi kıttı şöyle seyahat ettim, tavarız bıydınan. Tuğum'a ulağın münyağın bolar balla örüyü miyin ilcağı açı. Günü tümüktür sonu mod etinlik salgı hirurdar seriallı körürgütün umnuman etenge bolın kürsük kaderi.